Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Лидер. Бүгін мен Free Fire'дағы жаңалықтарды айтатын боламын. Достар, бұл скриншоттарды мен зарубежный ютуберлардан аламын. Алекс Кикс, Геймер Икс, тағы кім бар, достар? Жаба, соларды мен алмаймын. Мен только зарубежный ютуберлардан, Инстаграм деген сияқты сол жақтардан алатын боламын. Мынау скриншотта бізде қай айда не шығатыны туралы айтылған. Так, бірінші айда дровяк пен питомецтің скині шығады. Питомец скин емес, эмоциясы шығады. Келесі айда инкубатор и пополнение 1000 алмазға чертеж, сосын инкубатордың купоны и рубин. Сосын астында халявный заттар ма, достар, сондай. Так, келесі айда скидкаға алмаздарды аласың деген сияқты ғой, достар. Одан кейін набор, может, тайный болуы мүмкін, достар. И колосты магический кубқа қояды. Келесі айда П-90, оны білмеймін қай жаққа не істейтінін, бірақ шоу керек. Сосын футболкалар, лутбокс жасайтын шығар олардан. Одан кейінгі новый инкубатор М40. Оны қаншама адамдар уже қай айда шығады деп айтып тастаған шығар, достар. Одан кейін Шиба Инуға, итке скин шығады. Одан кейін қыз наборы и МК, М40, соларға халявный лутбокстар береді. Мынау скриншотта көріп тұрғандарыңыздай, бірінші үстінде тұрған ол бізде новый событие шығуы мүмкін. Кубик лақтырған кезде үш, төрт түсіп, ана бір сары бір нәрсе түсіресіңдер ғой, обменять етесіңдер ғой, типа сол сияқты оружияларға да шығады тағы да. Сосын сковородка тоже событие болады и соның қасындағы тоже солармен бірге болады, достар. Жаңағы скриншотта көрсеткендей, достар, новый событие шығады. И осы событиеде калаш, АВМ, М60, дробовик и сковородкаға, М40-қа скиндер шығады. Бір видеомды көрсеңіздер, достар, мен оружиялар туралы видео жасағам, жаңа скиндер, и сол жақта осы XM8-ді көрсеткенмін, достар. Бұл жақта сіздер 1500, ой, 15 000, достар, урон, противникке урон жасауларыңыз керек. Және мынау скриншотта бізде халявный набор, халявный болу керек, достар, бір матчты ұтуларыңыз керек. Ал мына скриншотта бізде сол қыздың наборын қалай алуға болады. Ол наборды біз жерде жатқан жетондарды алып айырбастаймыз. Рахмет, достар, осы видеоның ең соңына дейін көргендеріңізге. Мен тамағым ауырып тұр, дұрыс сөйлей алмаймын қатты, одан сайын тамағымды ауыртып аламын. Сіздермен болған мен, Лидер. Сау болыңыздар.